Базалық мөлшерлеме 16,75% деңгейінде сақталды. Ұлттық банк төрағасы осындай мәлімдеме жасады. Бұған инфляцияның болжамдық траектория мен қалыптасу әсер еткен. Бірақ мамандар қымбатшылық жайлап бара жатыр дейді. Алайда ғалымжан Пірматовтың айтуынша, жыл соңында көтерілген базалық мөлшерлеме биылғы инфляцияның төмендеуіне әсер етуі мүмкін. Айта кетейік, ендігі мөлшерлеме шешімі болжамдық раунд нәтижесінде 24 ақпанда қабылданбақ. Ұлттық банк инфляциялық таргеттеу саясатын ұстануда жалғастырады. Біздің 2023 жылғы негізгі міндетіміз инфляцияны тұрақты түрде төмендету, орта мерзімді перспективада нысаналы бағдар деңгейіне қайтару. Болжамдық раунд кезінде біз болжамдар мен бағалауларымызды жаңартамыз.